Армысыз көрермен, эфирден жаңалықтар жария шымен Алия Зинабдин, сурда аудармада Жанбота Сәрсенбаева. Екібастұздағы коммуналдық апат салдарын жою жұмыстары жалғасуда. Ескі құбырлар бірінен кейін бірі жарылып жатыр. 800-дей адам күндіз-түні тынымсыз жұмыс істеуде. Олардың бір бөлігі бүгін жекеменшік үйлердегі желілерді жөндеуге барды. Коммуналдық апаттан Екібастұз қаласының тұрғыны Баян Жармакиннің үйіне айтарлықтай зақым келді. Зейнеткердің суық үйде бір бөлмеге жылытқыш құралды қосып күнелтіп жатқанына бүгін міне 10 күн болды. Батайды қатып жарып жөнді түбен тұрбаны. Тұрба, түгір 7 батайым, 8 батайым, 4 жарылып болды. Зайлен жазып кеттік, білеу, ана еме әкемі көрді. Келіп істейміз деген, істейтін шарқайдан мен. Кезек біртіндеп жекеменшік секторға да жетті. Екібастұз жылу желілерінен келген бригада қатып қалған құбырларды ауыстырып жатыр. Ондағы жылу жүретін трасса толық істен шыққан. Шамамен 230 метрде құбыр ауыстырып көзделген. Бүгін кешке дейін жұмысты аяқтап үйлерге жылу кіргіземіз бе деп отырмыз. Бүгін барлығы 4 жекеменшік үйдің құбырлары ауыстырылады. Бұл ауданда шамамен 20-30 үйдің құбыры мұз болып қатып жатыр. Ал қаладағы жалпы ахуалға тоқталсақ, Екібастұзда қазір жылуға қосылмаған 4 көп қабатты үй қалды. Қарлығаш Қасиетова, Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Екібастұздан. Екібастұзда бүгін екінші рет құбыр жарылды. Апат орамішілік жылу желілерінде болып, көп қабатты үйлер жылусыз қалған. Бұл туралы жедел штаб өкілдері мәлімдеді. Жөнде жұмыстары жүріп жатыр. Шұғыл әрекет еткен жылу берушілер ақауды дер кезінде анықтап үлгірді. Бауыржан Момышұлы көшесінде орналасқан 7 үйдің 5-теуінде жылу тасымалдағыштар қалпына келтірілген. Қалған 2-теуінде жұмыс жалғасып жатыр. Апатты жоюға Петропавлдан келген бригада атсалысты. Біз шұғыл түрде алдын алып үлгердік. Құбырлардың қатуына жол берілмейді. Бір сағаттың ішінде қалған 2 үйді жылуға қосамыз. Ал Ақтауда кейбір шағын аудандағы көп қабатты үйлердің тұрғындары суық пәтерінде тоңып отыр. Шарасыздықтан баспананы электропеш қосып жылытуға мәжбүр. Ол аздай 4-ші желтоқсаннан бері қала бойынша ыстық су тоқтап қалды. Коммуналдық кәсіпорын ауыз судың көлемі мен қысымында азайтқан. Салдарынан су 2-3 қабаттан жоғары көтерілмейді. Жылудың жоқтығы білім беру мекемелерінің жұмысына да кедергі келтірді. Қазір 11 мектепте сабақ уақыты қысқартылды. Бұған жауаптылар не дейді? Атапледеген мұтпыздай, бірақ та мына атапледеген ақшасын төлеп отырмыз, пеш қосып отырмыз, пештің де ақшасын төлеп отырмыз. Самиға Патшағұлованың айтуынша қыста үйі жылымайды. Бала немересі тоңбау үшін барлық бөлмеде электр пеш қосып отыр. Ай соңында тоққа рахатын көрмесек те жылуға ақша төлейміз. Қазір ыстық су да жоқ. Ауысу 5-ші қабатқа кеп түнде келеді. Бар ыдысқа жинап күндіз амалдаймыз дейді ол. Коммуналдық мәселе көрші үйлерге де қатысты. Үйде деген 6 бала бар, құттай балдар бар. Тек келетте бірінен соң бір аулады, садикке баратын бара бар, мектепке баратын өзіміз бәріміз бірімізден соң біріміз ауырамыз. Бірнеше жылдан бері келе жатқан бұны шешу болу керек қой. Кешегіде осындай телевизорға келіп неғылғаннан кейін бір 2-3 күн жылыды, қайта сол күйінде қалды. Жылу жоқ. Енді мына жаңадан салынған үйлерге насос қойған болу керек, сол сорып алатын шығар. Себебі біздің жаққа насос салу керек сияқты. Тұрғындар сөзінің жаны бар. Соңғы жылдары Ақтауда жаңадан ондаған ықшам аудан салынды. Ал қаланы тіршілік нәрі электр, техникалық және ыстық сумен қамтып отырған кәсіпорын қазіргі сұранысты өтеуге қауқарсыз. Мысалға айтсақ, энергокомбинат сағатына 500 гигакалория жылу өндіре алады. Ал Ақтауға 800 гигакалория көлемде жылу керек. Сол секілді барлық ықшам ауданды ауыз сумен қамтуға шамасы жетпейді. Кәсіпорын максималды жобалық қуатында жұмыс істеп тұр. Бір мәселе, құрылысшылар жаңа үйлерді саларда бізбен келісіп соның салдарын кейін тұрғындар көреді. Өйткені ол баспаналарға жылу мен суды қосамыз. Және көрші үйлерде жылу жоғалып, немесе су қысымының төмендеуі мүмкін екенін бірден ескертеміз.
Жылудың жоқтығынан қаладағы 11 мектепте түске дейінгі сабақтар қысқартылды. Бұл уақыт шамал, бірақ қатты аяз болған жағдайда екінші ауысымдағы дәрістерде 30 минутқа қысқарады дейді білім бөлімінің басшысы. Сондай-ақ 10 бөбекжай ғимаратында жылудың қысымы қалпына келтірілуде. Мысалы 57-ші Ақбота балабақшасында жылу қалпына келтірілді. Ауа дейді ғой, сол шығарылып, мысалы балабақша жылу қалпына келтірілді. Бүгінгі таңда бұл мәселенің бәрі бақылауда тұр, ертең толықтай іске қосылады деп отырмыз. Бұл 11 мектепте бүгінгі таңертеңгі бірінші ауысым бойынша сабақ 30 минутқа қысқартылды, ал балабақшалардағы несі тұрақты қалыпты деңгейде жүріп жатыр. Ақтауда ыстық су өткені жексенбіден бері жоқ. Мамандар орталық сумен жабдықтау нүктелерінде судың деңгейі төмендемеу үшін ыстық суды өшіруге мәжбүр болған. Соңғы күндері қаланың энергокомбинаттан су қабылдау мөлшері 10-16 мың текше метрге дейін артқаны байқалады. Аймақ әкімі Нұрлан Ноғаев коммуналдық қызметтер мен уәкілетті органдар жұмысын сынға алып, жауаптыларға сөгіс жариялады. Бірақ Ақтауға ыстық су толық көлемде қашан берілетін жайлы сұрақ әзірге жауапсыз күйде қалып тұр. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, хабар 24. Қостанайда жаңа шағын ауданның тұрғындары жылуға жарымай отыр. Пәтер иелерінің шағымнан кейін жылыту жүйесіндегі ақау бүгін ғана жөнделді. Бірақ қазан айынан бері қабырғасына сыз өткен баспана әлі жылымай жатыр. Пәтері азынаған жұрттың берекесі қашты. Суық тиіп ауырып жатқандар көп. Өңірдегі әріптесім тұрғындардың арыз шағымын тыңдап қайтты. Сағила Жәкенова арман болған жаңа баспананы 2 жыл бойы күтті. Мемлекеттік бағдарламамен салынған үйдің құрылысы созылып кеткен еді. Бір бөлмелі пәтерге биыл жазда кірді. Бірақ суық үйде әжейдің берекесі қашты. Осындай площадьқа, міне, ұшқана қабырға. Ол жылта ма осындай площадьты? И қалай бізден ақша алады, получается, да, если квадратный метрдан, то мынау даже жылынбайды. Терезелерден үрлеген желімен қатқан мұз үйреншікті көрініс, дейді Раушан Жазитова. Электр жылытқыштан да қайыр жоқ, үнемі күйіп кетеді. Пәтердегі ауа температурасы 10 градустан көтерілмейді. Тоңып қалмас үшін қаланың басқа бөлігіндегі туыстарының жылы үйін паналауға мәжбүр. Ыстық су вообще жоқ. Осыңға дейін жуына алмаймыз. Басқа жерге барып жуынамыз. Суық су елі-елі жып-жылы. Солай. Сондай болам екен үйді сдавать тағанда. Әр үйге барып қонамыз. Юбилейный ықшам ауданындағы 24-ші үйде ыстық су мен жылудан бөлек газда жоқ. Тамақ дайындаудан басқа да тұрмыстық қажеттіліктер бар. Сондықтан коммуналдық төлем қалтаны қағады, дейді тұрғындар. Көп қабатты үйдің құрылысы кезінде үш мердігер ауысқандықтан осындай кемшіліктер жіберілген. Ал жылу екі подъезге жетпей отыр. Үшінші және төртінші подъезді жылу әлсіз екені анықталды. Бұл ішкі жылумен қамту жүйесіндегі ақау. Себебі жылуды белгіленген норма бойынша беріп жатырмыз. Қызмет көрсетуші компанияда жылудың мардымсыздығын мойындайды. Ешқандай құбыр ашық-шашық жатқан жоқ. Қысқасы, жаңа үйдің жылыту жүйесі бастапқыда сынақтан өтпеген. Дом стоял очень долго. Үй көптен бері тұрғандықтан құбырлары суға толып қалды. Яғни сумен қамту жүйесі ұсақ тастар мен құмға бітелген. Қазір бәрін тазартуға кірістік. Әр пәтердегі түк құбырлардың жай-күйін тексереміз. Қалай дегенмен, үйдің жылуты мен қамту жүйесі алдағы екі күнде ретке келтіріледі деп уәде берді қызмет көрсетуші компанияның өкілдері. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, хабар 24. Ақтөбеде коммуналдық желілердің 54% әбден ескірген. Қазір мамандар жылу қазандықтары мен құбырларды тексеріп жатыр. Облыс орталығында 262 шақырым желі болса, оның 144 шақырым жаңарту керек. Ал моноқалаларда бұл көрсеткіш 20% құрайды. Ел жергілікті бюджет және коммуналдық мекемелердің есебінен 13 қазандық жөнделіп, небәрі 2 шақырым құбыр жаңартылған. Оған шамамен 500 миллион теңге қаржы жұмсалды. Сондай-ақ әлеуметтік мекемелерге қыс мезгіліне 33 мың тонна көмір мен 800 тонна дизель отына сатып алынған. Нақты тозып, шіріп бітіп тұрған желі жоқ. Әзірге бұлай жұмыс істей алады, бірақ белгілі бір уақыттан кейін ол пайтапна кезең-кезеңмен жөндеу жұмыстар жүргізеді. Коммуналдық мекемелердің инвестициялық бағдарламалары өздерінің бекітілген бірнеше жылы. Солардың аясында жүргізіледі. Жалпы алдағы осы 21-25 жылдар 5 жылдыққа 2,5 миллиард теңгеге осы жөндеу реконструкция жұмыстары жүргізіледі. Ал Өскемендегі сол жағалауда орналасқан жаңа ықшам аудандарды жылумен қамтамасыз ететін қазандықтың қуатын барынша арттыру көзделіп отыр. Бұл жоба алдағы жылы жүзеге асады. Станцияға екі жаңа қазандық қою арқылы жылу энергиясын өндіру көлемі екі еселенеді. Шығыс Қазақстан облысының орталығына қазірдің өзінде сағатына 300 гигакалория жылу энергиясы жеткіліксіз. Қаланың басты жылу электр орталығында жаңғыртудан өткізу қажет. Онда алдағы уақытта турбогенераторлар ауыстырылады. 16-шы қазандықты іске қосу мәселесі
мәселесіне байланысты әлі күнге дейін нақты бір шешім қабылданбады. Қазандық агрегатының монтаждау жұмыстары 2025 жылы жүзеге асырылуы мүмкін. Жалпы құны 100 миллион доллардан асатын жобаны жүзеге асыру мерзімінің кеше өлдеуіне технологиялық қондырғылардың дер кезінде жеткізілмеуі кедергі дейді мамандар. Сондықтан кіші қазандықты қайта жабдықтау жұмыстары облыстық бюджет қаржысы есебінен жүзеге асады. На сегодняшний день там установлен 4 паровых котла. Бүгінгі дейін онда КАЭЛУ деп аталатын 4 бу қазандығы мен су жылытуға арналған бір құрылғы орнатылды. Болашақта тағы осындай 2 қазандық іске қосылады. Олардың әрқайсысының қуаттылығы 50 гигакалориядан. Қазандықты қайта жөндеу жұмыстары жаңадан салынып жатқан ықшам аудандарда жылумен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Шығыс Қазақстанда қар көшкіні болуы мүмкін. Табиғи апат 325 тау бөлігіне және 7 елді мекенге нақты қауіп төндіріп тұр. Қазселден қорғау мекемесінің бригадалары қазір шыңдарды қардан тазартып, бұл бағытта қызу жұмыс істеп жатыр. Қараша айынан бері тау басында 5 жарылыс жасалып, 4000 текше метрден астам қар түсірілген. Алдағы 2 күнде ағылпа көп жиналатын аймақтарда тағы да жару жұмыстары қолға алынады. Мамандар алдағы жұмаға дейін үлгеруі тиіс. Өйткені қазір бірнеше күнге созылған үскірік аяздың беті қайтып, өңірде күн тез жылына бастады. Сондықтан демалыс күндері тау шаңғысы курорттарына адамдар көптеп келеді деп күтілуде. Шетел жаңалықтары. Ауғанстанның солтүстігіндегі Балх провинциясында автобус жарылып, 7 адам қаза тапты. Тағы 6 кісі жараланды. Оқиға Мазари-Шариф қаласында болды. Көлік сауда орнының жанына тоқтағанда жасырын қойылған бомба жарылған. Ақпар қарағанда автобус жергілікті мұнай компаниясының қызметкерлерін алып бара жатқан. Лаңкестікті кімдер ұйымдастырғаны белгісіз. Америкалықтар коронавирусты жұқтырып алудан әлі де қорқады. Ақштың экономикалық зерттеулердің ұлттық бюросы жүргізген сауалнамаға қатысқандардың 45% оқшауланудың, ал 13% әлеуметтік қашықтықта сақтаудың аса маңызды екенін атап көрсеткен. Қараша айындағы ресми дерек бойынша 186 мың адам жұмысынан шығып, нарықтағы еңбек күшінің үлесі 2%-ға қысқарды. Оның салдарынан экономикаға түсетін кіріс 250 миллиард долларға кеміген. Бұл инфляцияның өсуіне ықпал етті. Айта кетейік, қазір ақш экономикасы соңғы 40 жылдағы ең жоғары инфляцияны бастан кешіріп отыр. Ал Бейжіңде ковидке қарсы шектеулер жеңілдетілді. Жаңа тәртіпке сай қалада супермаркет, коммерциялық ғимарат және кей қоғамдық орындарға кірген кезде ПТР-тест тапсыру талабы алынып тасталды. Бұл үшін арнайы қосымшадағы QR-кодта сканерлесе жеткілікті. Тұрғын үй кешендеріне кіру үшін де ПТР-тест тапсыру тәртібі жойылды. Үкімет ертеңнен бастап шектеулерді жеңілдетуге бағытталған жаңа шаралар жариялауы мүмкін. Айта кетейік, өткен айда Қытайда індетке қарсы тыйым шараларына наразылық күшейіп, соңы қақтығысқа ұласты. Венесуэлада бір қазандар жаппай қырылып жатыр. Мамандар арнайы сынама алып, олардың құс тұмауынан өліп жатқанын анықтады. Тұрғындар өлген бір қазандардың денесін су жағасынан орман тоғайдың арасынан көптеп кездестіруге болатынын айтады. Билік 5 штаттың аумағында 90 күнге карантин жариялады. Құзырлы органдар адамдарды әзірге құстың етін жемеуге шақырып әлек. Ел астанасы Каракаста құстар азайып кетті. Қанаттылар Венесуэла аумағына суық жақтан келе бастаған. Құс тұмауы көршілес Перу мен Эквадорда да кеңінен таралып жатыр. Ұшып немесе жүріп келе жатып, жалп етіп құлаған бір қазандарды көрдім. Обал. Билік өлген құстарды ұстамауды, тиіспеуді ескертіп жатыр. Ел жаңалықтарына ораламыз. Қарағанды облысында адам өлімімен аяқталатын жол көлік оқиғаларының саны бірден 50%-ке артты. Жыл басынан бері облыста 377 апат тіркелсе, ондағы жолаушылардың 170-ке жуығы ажал құшқан. Статистиканың күрт өсуіне қоғамдық көлік жүргізушілері де үлес қосып жатыр. Еске салсақ, жақында ғана қаланың қақ ортасында 2 автобус бетпе-бет соқтығысып, салдарынан 2 адам қаза тапты. Тағы 18 адам ауруханаға түсті.
Көпір үстіндегі қос қоғамдық көлік соқтығысынан кейін бір жүргізуші қаза тапса, екінші жүргізуші әлі де ауыр халде ес-түссіз жатыр. 18 адамның 8-і де әлі күнге дейін ауруханада ем қабылдап жатқан көрінеді. Қоғамдық көлік апаты қазір Қарағандыда назар аудару керек болып тұрған өткір мәселе. Жақында болған апаттан кейін полицейлер автопарк өкілдерімен қауіпсіздік мәселесі бойынша жұмысты күшейткен. Мені интересует два вопроса. Маған екі сауалдың жауабы керек. Бірінші, олардың алкоголь немесе есірткі қолданды ма жоқ па дегені, ол бойынша экспертиза нәтижесін күтеміз. Екіншісі, автобустардың техникалық жағдайы. Оның барлығын автопарк басшылығына шығып тұрып көрсеткенбіз. Дөңгелектер ескі, қыста жүру қиындық тудырады. Ежедневно персонал проходит. Көлік тізгіндейтін жүргізушілерге зәр тапсырып, ағзада арақ шарап, есірткі заттарының бар жоғын анықтайтын тесттер алуды жоспарлап отырмыз. Бірақ бұл күнделікті жүргізілмейді. Арасында ескертпей келіп, сынама алып тұратын боламыз. Ал автобустар диагностикадан өтіп, техникалық қадағалаудан өтіп тұрады. Жеңіл көлік жүргізушілері де жылдамдықты асыра жүйткігенді қоймайды. Бір ғана жеңіл машинада ондаған адамның сығылысып отырып, апатқа ұшыраған жағдайлары да жиі кездеседі дейді мамандар. Тағы бір мәселе, қолда ұялы телефон, құлақта даңғырлаған музыка мен күре жолда өз әлемінде кетіп бара жататын жаяу жүргіншілер жайы. Қаза тапқандардың саны 50%-ға өсіп отыр қазіргі таңда. Негізгі жол көлігінің түрлері бойынша ол қалалар ішінде жаяу жүрісін басып кету. Республика маңызы бар, автожолдарында негізі қарсы бағытқа шығумен жүру жылдамдығын сақтамау. Қарағанды облысының травматологиялық ауруханасына өткен айдың басында 44 адам үсік шалып түскен. Қазір 22 адам әлі де ем қабылдап жатыр. Тағы 22 адамның жолы болып жеңіл үсік шалған. Мұнан өзге 6 адамның дене мүшелері ампутацияланған. Үсік шалғандардың көбі үй күйсі жүргендер десеңіз қателесесіз. Очень успешный бизнесмен. Біздің тәжірибеде өте табысты кәсіпкердің көңілді отырыстан шығып, жаяу жүруді қалап, саябақтағы орындықтың бірінің үстіне ұйықтап қалып, үсіп қалған жағдай кездеседі. Салдарынан ол екі аяқ, екі қолынан айырылды. Көбінесе үсік шалған адамдар ішімдік ішкеннен кейін тоңғанын білмей қалып жатады. Тағы бірде жас ата-ана сауықтан шығып, бір жастағы қызының қолында қолғабы болмай үсіп қалған. Абырой болғанда біз бар күшімізбен бүлдіршіннің қолдарын аман алып қалдық. Қарағанды облысында соңғы бір аптадан бері түнгілік уақыттарда сынап бағанасы 30 градусқа дейін төмендеп тұр. Ауа райы былтырғы осы уақытпен салыстырғанда едәуір салқын. Сондықтан мамандар тұрғындарға барынша сақтық шараларын қатаң сақтауға кеңес береді. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Зарина Зұлпухар, Қарағанды облысы, Хабар 24. Алматыда полиция 9 жастағы қызды іздестіруде. Айша Тимур бүгін таңғы сағат 7:40 Сейфуллин даңғылындағы үйінен Түрксіб ауданындағы мектепке шыққан. Бірақ полицияның хабарлауынша онда жетпеген. Айша арық денелі, шашы қара түсті. Үстіне қызыл күртеше, юбка мен қара етік және ақ қалпақ киген. Сөмкесінің түсі қызыл. Жоғалған қызды іздестіру жұмыстарына полиция қызметкерлері, Ұлттық ұлан сарбаздары, еріктілер жұмылдырылған. Полиция жеткіншек жайында қандай да бір ақпарат болса, тез арада хабарлауды сұрайды. Алматы қаласының полициясы қыздың жүрген жері қайда екендігі және қызға қатысты басқа да мәліметтер туралы білетіндердің барлығына мына телефондар арқылы дереу хабарласуларын сұрайды. 298-54-02, 8702-730-0708 және 102. Жетісу облысындағы Достық ауылында қордаланған түйткілік мәселе көп. Мәселен, шекара шебіндегі елді мекенге жаңа мектеп, мәдениет үй қажет. Бұл жергілікті халық көтерген мәселенің бір бөлігі ғана. Қазақтай шекарасы өтімінде тұрған жұртшылықтың талап тілегін әріптесім тыңдап қайтты. Достық ауылы Жоңғар қақпасы маңында орналасқан. Сондықтан елді мекенде жыл бойы жел соғады. Аңызақтан аздап қорған болатын жасыл желек отырғызу ісі тұрғындар толғандырған басты мәселенің бірі. Достық кентіне біріншіден көгалдандыру жұмыстарын жүргізуіміз керек. Ол үшін бәріміз бірлесе жұмыла көтерген жүз демекші, бірлесе жұмыс істеуіміз керек. Екіншіден бізге мектеп керек. Себебі қазіргі күннен күнге жастарға достыққа келіп қоныстанды, сол үшін мектептің тағы да бір үшінші мектеп салынса, нұр үстіне нұр болады. Ауыл үшін көгалдандыру жұмыстар қолға алынды дейді әкімдіктегілер. Келесі жыл жеті көше жөнделіп абаттандырылмақ. Биыл кеден бекетіне дейін 4 жолақты жол салынып жатыр. Елді мекендегі ең маңызды мәселе маман тапшылығы.
Бізде врачтар жетпейді, гинекологтар керек, хирургтар керек, сондай мамандар бізге өте тапшы. Балабақшада өте жақсы салынған, жылы, бірақ та оған да сонда міне. Мамандар жетпейді. Шалғай өңір болғаннан кейін бе, емханаға техперсонал дейді. Соларға дейін бізге өте қажет. Сварщиктерде бізге даже сантехниктер қажет. Климаттың қаталдығына қарамастан ауылда кәсіпкерлік саласы өркендеп келеді. Көбіне тамақтану және қызмет көрсету орындары ашылып жатыр. Все свободно, все в рамках закона. Мұнда барлығы еркін. Заң аясында жұмыс істесең еш кедергі жоқ. Жергілікті әкімдік көмектесіп тұрады. Келешекте жанармай құю бекетін салып, кәсібімізді үлкейтуді жоспарлап отырмыз. Достықтың кіреберісінен бастап көгалдандыру, абаттандыру, жаңағы инфраструктурасы барлығын қазір біз таңда жоспар құрып жатырмыз. Бұл жасалынады. Ары қарай дамыту үшін қаражат сұраймыз. Келесі жылға комфортный среда арқылы біз 600 орындық мектептің құрылысын бастап жатырмыз. Қазір достықта жаңа терминал және логистикалық орталық салынып жатыр. Құрылыс жұмыстары аяқталғанда 200-ден аса адам жұмыспен қамтылады. Сонымен қатар келесі жылы 200 орындық жатақхана мен 20 пәтерлі көп қабатты үй тұрғызылмақ. Шыңғыс Қалиден, Гүлнар Жантасова, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Жетісу облысынан. Қазақстанда күріш тапшылығы жоқ. Ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеевтің хабарлауынша, қазір қорда 257 мың тонна өнім жиналған. Бір жылда азаматтарымыз оның 97 мың тоннасын тұтынады. Яғни біздің ел қалған күрішті экспортқа да шығара алады, деді ведомство басшысы. Негізінен отандық күрішті Ресей Федерациясы сатып алады. Бірақ көрші мемлекеттің кәсіпкерлері жарманың тек ұнтақталған түріне ғана қызығушылық танытады. Сол себепті алдағы уақытта нарықта күріш жетпей қалады деп алаңдаудың қажеті жоқ, деді министр. Айта кетерлігі, қазір күріш өндірушілері өнімнің бір келісін шамамен 256 теңгеден саудалап жатыр. Ал дүкендердегі бағасы 390 теңге шамасында. Яғни қазір өзіміздегі бар қор сол тұтыну көлемінде 3 есе артып отыр. 9 айдың қорытындысы бойынша шет елдерге күріштің экспортының көлемі 70 мың тонна болды. Оның басым бөлігі, яғни 40 мың тоннасы ол ұнтақталған күріш, дробленка дейді. Сол ұнтақталған күріш негізі 60%, 80% ол Ресей Федерация бізден экспорттайды, сыра өндірісіне пайдаланады. Сол себептен өзіміздегі ішкі нарықтағы бар көлем күріш жеткілікті, экспортқа да жағдайымыз шығаруға бар. Енді жергілікті атқарушы органдар өз аумағындағы ұлтаралық кикілжіңдерді өздері шешпек. Себебі олар биыл бітімгерлік саласында білімін арттырды. Нақтырақ айтқанда, бұл қатарда 500-дей ауыл әкімі мен учаскелік полицей және мектеп басшысының орынбасары бар. Бұған Қазақстан халқы ассамблеясы республикалық медиация кеңесіндегілер күш салып отыр. Мұндағы басты мақсат ұлтараздық мәселелерді ушықтырмай, ымыраға келе отырып жергілікті жерлерде шешуге баулу. Бүгінгі отырыста осы және өзге де мәселелер қозғалып, этномедиация институтының жұмысы қорытындыланды. Әрине, олар тек қана бастапқы ақпаратты алды. Олар жалпы өздерінің жұмыстарында пайдалануға болатын ақпарат. Ал енді біздің келесі мақсатымыз солардың арасынан ең білімді азаматтарды таңдап алып, республика деңгейінде оқытып, жалпы білімдерін жетілдіріп, арнайы осындай мамандандырылған пул жасау. Қызылжарда Кеңес одағының батыры Амсадық Әбді Жаппаровтың құрметіне арналған мемориал ашылды. Ескерткіш тақтасы осы прокуратура ғимаратының алдына орнатылды. Қан майданға 18 жасында аттанған жауынгер жалғыз батыс Двина өзенін жүзіп өтіп, пулеметімен 30-ға жуық неміс солдатын жер жастандырған. Елге аман-есен оралған ол соғыстан кейінгі жылдары күштік құрылымдарда еңбек етті. Оның ішінде осы прокуратура саласында да тер төккен. Батыр Абдыжаппаров Ұлы Отан соғысынан елге абыроймен қайтып, Петропавл қаласы прокуратурасының тергеушісі болып қызмет атқарған. Бүгінгі жас ұрпақ соғыстан кейінгі кезеңде бейбіт өмір үшін қылмысқа қарсы күрес жүргізген батырды ұмытпау керек. Жас мамандар батыр атамыздың ерлігін үлгі тұтып, халыққа адал қызмет ету керек. Аманат партиясы жас саясаткер мектеп бағдарламасы бойынша бір апталық оқыту аяқтады.
алғашқы летке еліміздің барлық өңірінен 50 адам қатысты. Оқытудың соңғы күнінде партияның атқарушы хатшысы Асхат Оралов қатысушылармен кездесті. Ол биыл саяси менеджмент академиясы мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес кадрларды даярлау ісінде жаңа тәсілдерді енгізгенін хабарлады. Бұдан былай оқытулар тек онлайн режимде ғана емес, сонымен қатар офлайн форматта да өтетін болады. Бір апталық курста қатысушылар халық алдында сөз сөйлеу, саяси коммуникация, жобаларды басқару және көшбасшылық бойынша тренингтерден өткен. Осы 7 жылда жастар саясатының тұжырымдамасы түбегейлі өзгереді. Жалпы қазіргі принциптердің бірі ол жастар үшін емес, жастармен бірге әділетті Қазақстанды құрамыз деген ниеттеп түсінуге болады. Соның қатарында ол жастар оқу болсын, біздің академия болсын, жалпы Аманат партиясының тарапынан әрдайым біз жастарға әсіресе тек қана бір-екі адамға емес, осы аймақ-аймақтарға көңіл аударып, қолдауға әрдайым тырысамыз. Елордада үздік жұмысшылар марапатталды. Бүгін Еңбек жолы республикалық байқауының қорытындысы жарияланып, ерекшеленгендер қошеметке бөленді. Биыл байқауға 500-ден астам өтінім келіп түскен. Республикалық комиссия басым түскен 9 лауреатты анықтады. Мамандар үздік еңбек әулеті, өндірістің үздік жас қызметкерлері мен жастардың үздік тәлімгер аталымдары бойынша марапатталды. Себебі еңбегімен дараланғандардың бірі семей магистральдық желі бөлімшесінің қызметкері Құралай Маликриян. Ол үздік еңбек әулеті аталым бойынша жеңімпаз атанды. Бұл әулеттің темір жол саласындағы жалпы еңбек өтілі 589 жыл. Бүгінгі таңда 4-ші буын жұмыс жасап жатырмыз. Енді бір отбасынан біз 20-дан артық осы темір жолда қызмет жасап жүрміз. Енді біздің басты мақсатымыз осы жол қауіпсіздігін сақтау. Бізге дейін осы Түрксібті қалаушы, Түрксібті салысқан біздің аталарымыз, ағайынды әкеміздің әкелері, онан кейін әкелеріміз, әкеміздің ағайындары қазіргі таңда сол үш атадан тараған әулет қызмет жасаймыз осы темір жолда. Қадірлі көрермен, сағат 19:30-да арнамыздан Берік Уәлимен бетпе-бет бағдарламасын көріңіздер. Студия қонағы Ақтөбе облысының әкімі Ералы Тоғжанов. Ал жаңалықтар қызметінің әзірге айтары осы, лайым жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.